Баршаларыңызға қайырлы күн. Бүгін сіздермен сүтті қыз тортын жасайтын боламыз, яғни молочная девочка. Дәмі өте керемет болып шығады. Міндетті түрде жасап көруге кеңес беремін. Ең алдымен керек заттарымызды дайындап аламыз. Осылай 3 желание сгущенкасын қосамыз, сосын закрома майын қоссаңыздар жақсы шығады. 82% майды. Табағымызға майымызды аламыз. Мен бұл жерде көлемін 2 есеге ұлғайтып жасадым. Сіздер берген рецепт бойынша жасай берсеңіздер болады. Егер де мен секілді көп жасағыларыңыз келсе, мен секілді 2 есе қоссаңыздар болады. Осылай міне жұмыртқа, май, сгущенкамызды қосып, жақсылап бір миксерлеп аламыз. Жасалу жолы да аса қатты қиын емес. Осылай дәл видеодағыдай жасап шықсаңыздар, бір жасағаннан ақ шығады. Осылай ұнды да берілген мөлшер бойынша жасаңыздар, барлығын разъединитель қосып жібереміз. Онымен араластырып, міне сосын жайлап миксерлеп тестамызды шығаратын боламыз. Дәл берілген нұсқаулық бойынша, берілген рецепт бойынша жасасаңыздар, міндетті түрде шығады. Дәмі өте ерекше шығады. Кез келген туған күнге жасап берсеңіздер де өте керемет болып шығады. Осылай міне біздің тестамыз дайын болып қалайын деді. Осылай міне жақсылап миксерлеп аласыздар. Достар, менің каналыма тіркеліп қойды ұмытпаңыздар. Каналымда көп деген дәмді тағамдар мен тәттілердің рецептісін таба аласыздар. Көптен іздеп жүрген медовый пирожныйларыңыз да бар. Трайфл, капкейк, кез келген рецептілерді таба аласыздар. Әрдайым және қазақша контентті қолдап жүруге кеңес беремін. Міне дәл видеоға қарап осы тортты жасап шығара аласыздар. Міне біздің тестамыз дайын болды. Мен үнемі осы поклан бумагасын қолданамын. Басқаларды қолдансаңыз жабысып қалуы мүмкін. Дәл осы поклан пергаментный бумагасын қолдансаңыздар жабыспай сіздерде жақсы шығатын болады. Міне осы формамен алдымен осылай жасап аламын. Осылай міне дәл видеодағыдай жасайсыздар. Осылай форма беріп аламын қалыппен. Барлығын солай жасап шығатын боламын. Міне осыған қазір тестамызды салып жабып шығатын боламыз. Барлығын осылай жасап аласыздар. Дәл осы жерде пергамент қағазға осылай істеп болған соң бірдей қасықтан саласыздар. 3 қасықтан немесе 2,5 қасықтан, 4 қасықтан бәріне жеткізіп бірдей қасықта салып шықсаңыздар, крождарыңыздың пісіп шыққанда размерлері, көлемдері бірдей болып шығады сонда. Дәл видеодағыдай бірдей етіп салып шығасыздар. Корждарыңыз пісе салысымен бірден духовкадан алып, пергаментінен шешу керек болады. Әйтпесем жабысып қалуы мүмкін. Өте нәзік болғандықтан осылай тез-тез жылдам істейміз. Бірден осылай пісе салысымен пергаментінің қағазын алып тастаймыз. Және осылай су үшін теріс қаратып қоямыз. Сондай мата дастарханға қоямыз. Әйтпесем жабысып қалады, дастархан пленкаға қойсаңыздар. Осылай енді кремін дайындайтын боламыз. Творожный сыр, сливка, сосын сахарный пудра керек болады. Болды, артық заттың қажеті жоқ. Тек қана осы 3 заттан кремін жасап шығатын боламыз. Дәл видеода көрсеткендей сливкиді алсаңыздар жақсы болып шығады. Осылай бірінші табағымызға құйып, жақсылап миксерлеп алатын боламыз. Видеода көрсетілген рецептпен істей беріңіздер. Мен бұл жерде көп мөлшерде істедім және мен бұның тортқа жартысы кетті. Жартысынан аз бөлігін трайфл жасадым, соған қостым. Сливкемізді жақсылап миксерлеп алған соң творожный сырымызды салып, жақсылап миксерлейтін боламыз екеуін қосып. Жақсы крем шығу үшін көп миксерлеу керек болады. Осылай міне қоймалжың болып шығу керек. Енді сахарный пудрамызды қосамыз. Тәттілігіне қарай қоса бересіздер. Дәмін көріп жасай бересіздер сахарный пудраны. Бұл жерде дәм беретін осы сахарный пудра. Килограммдап көп қылып алып қойсаңыздар, осындай торт істегенде, трайфл істегенде, капкейк істегенде осылай істейтін боласыздар. Кремге қосасыздар осылай.
ал менде былай пачкалап үйдө көп турган соң уларды косуп тастадым. Сахарный пудраларыбызды косуп жакшылап аралаштырып болгон соң дәмин көрөбүз. Дәми адем болсо болду, кремибиз дайын деген сөз. Осындай коймалжыңда, осындай составта болуу керек. Табактарыңызды көчүргенде крем түсүп кетпеу керек. Сиздер форма берип сандегенде адемі болуп формасын ұстап тұру керек. Табақты төңкергенде осылай шығу керек. Кремimiz өте жақсы болып шықты. Енді тортымызды жинап бастаймыз. Барлық дайындап алған крождарымызды суытып, сосын барып жинайтын боламыз. Бір-біріне жабыстырып алмай, абайлап крождарды пісіріп жатқан кезінде солай өте абай болып істейміз. Өйткені өте нәзік болып піседі. Өзі атына лайықты сондай торт бұл, өте нәзік болады. Жеген кезде де өте дәмді, жұмсақ болып шығады. Міндетті түрде жасап көруге кеңес беремін. Әлде жасап көрмеген болсаңыздар, сәндеуін, декорын өзіңіздің қалауларыңыз бойынша жасай бересіздер. Егерде сіздерде торт сәндейтін, тортты осылай шет-шеттерін формаға келтіретін заттарыңыз болса, сізде жасау одан да оңайлау болады. Ал жоқ болса, осылай мен секілді үй жағдайында жасай берсеңіздер де болады. Тортты жақсылап формасын келтіріп алған соң, шет-шетін бәрін әдемілеп текстеп аламыз. Менде арнайы торт текстейтін заттар болмағандықтан пышақпен де істей салдым. Жақсы шықты. Сіздерде болмаса пышақпен жасауға болады. Торттың осылай сыртқы бөлігіне кремін жағып болған соң, тоңазытқышқа 2 сағатқа немесе 1 түнге қалдырып қойып, ертесіне сәндейсіздер. Тортты ұсынатын кезде немесе осылай мен секілді жартысын сәндеп алып, содан соң барып тоңазытқышқа салып қойсаңыздар болады. Мен осылай жартылай декор жасап, тоңазытқышқа салып қойдым, ертесіне қалған бөлігін жалғастырдым. Тоңазытқышқа салып бір қатырып алған жақсы негізі. Өзіңіздің қалауыңыз бойынша сәндей беріңіздер. Дәл менімкіндей етіп сәндеу міндетті емес. Өз фантазияларыңыз бойынша креміңіздің жеткеніне қарай, қолыңызда бар декор заттарға қарай сәндей бересіздер. Міне тортымызды 1 түнге қалдырып, міне ертесіне мен сәндеп жатырмын. Бұл жерде құлпынаймен және киевинмен сәндейтін боламыз. Сіздер де өздеріңізге ұнайтын жеміс-жидектермен сәндеп шықсаңыздар болады. Немесе сол күйінде қалдырсаңыздар да болады. Бұлай істеу шарт емес, бірақ сәндік үшін жасауға болады. Мен бұл тортты үйдегі жақын жандарымның туған күніне арнап жасаған болатынмын. Қазір видеоның соңында сол туған күн кешінен кесіп көрсеткен торттың ішін көретін боламыз. Видеоны соңына дейін көріңіздер. Сіздер де тортты осылай өздеріңіз өз қалауларыңыз бойынша сәндеп жасасаңыздар болады. Және де өте үлкен көлемде тойымды көп етіп жасап аласыздар, және өздеріңізге ұнайтын декорда сәндеп алсаңыздар болады. Осы тортқа кеткен ақшаға осы торттың заттарын сатып алып, өздеріңіз жасауға мен міндетті түрде кеңес беремін. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Және қазір видеоның соңына қарай трайфлдарды көрсететін боламын. Міндетті түрде соңына дейін көріңіздер.
Менің инстаграм парақшама тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Сонда да рецепттермен бөлісіп, сіздерге жаңа шығып отқан рецепттермен бөлісіп отыратын боламын. Видеоны соңына дейін көргендеріңіз үшін рахмет. Сіздермен болған Айтгүл. Каналға тіркеле кетуді ұмытпаңыздар.